Бұлақ көрсең көзін аш. Атадан қалған өнегелі сөзді ұстанған Бәйдібек ауданы мәслихатының жас депутаттары мен еріктілері Алғабас ауылдық округіне қарасты Асан бұлағы бастауының көзін ашты. Қыстай көзі бітіп қалған бұл бастауды тазалауға аудан әкімінің орынбасары Бағдатбек Жанғазиев пен Шақпақ елді мекенінің тұрғындары да атсалысты. Бәйдібек ауданда жыл басынан бері арнайы іш жоспар дайындалып, барлығы еріктілердің ықпалымен өтіп келеді. Соның бір айғағы аудан еріктілері Алғабас ауылдық округіне қарасты Асан бұлағы бастауының көзін ашып, игі бастаманы қолға алды. Бұлақтың айналасындағы күл қоқыстарды теріп, түбінде жиналған балшықты тазалауға аудан әкімінің орынбасары мен аудандық мәслихатының жас депутаттары да қатысты. Бүгінгі таңда бүгін Жамбыл, Шаян ауылдық округтерінде 6000-ға жуық талай келсе, міне бүгін Шақпақ елді мекенінде тағы да 2000-ға жуық көшеде келіп жатыр. Сондай-ақ мына бұлақтың айналасын тазартып, осында ауданымыздың туризмін, кәсіпкерлік саласын дамыту мақсатында жалпы мынау қазіргі аудан тұрғындарының бір қаладан келгендердің бір сыртқа шығып демалыс орындарын жасау мақсатында осы мына бұлақтың айналасын тазалап, осы жерге кәсіпкерлік жұмыстарын бастасам деп жатыр. Осы бүгінгі бастауымыздың негізгі мақсаты осы бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы көктем шыға Бәйдібек ауданының әкімі Ержігіт Шәріпбековтің бастамасымен қолға алынған тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 түп ағаш отырғызу іс-шарасы бұл жақтан да көрініс тапты. 3000 түп тал егіліп жатыр қазіргі таңда Асанбұлақ көлінің өзенінің бойында. Ол келешекте бұны арнайы егіп жатқандығымыз суғаруға ыңғайлы болу үшін биыл бір кәсіпкерлер бірігіп отырып айналасын қоршаймыз деген сондай бір жақсы істер болып жатыр. Су тіршілік көзі дейді. Міне, бастаулардың көзін ашып, айналасын көркейтіп жатқан аудан азаматтарының бұл ісі көпке үлгі. Жалпы президент сенім артқан еріктілер, соның ішінде бәйдібектік жастардың ауданды көркейту, көгалдандыру мақсатындағы жоспарлары көп. Игілікті іс-шаралар әлі жалғасын таба бермек. Аруна Пернебек, Ерлан Абзалұлы, Айғақ қоғамдық телеарнасы.